шымкентте бас санитар дәрігердің кезекті қаулысы шықты енді зобақ азық түлік емес дүкендер басқа да мекемелер сағат 22.00-ге нөл дейін жұмыс істейді бұл нысандардың барлығы ашық жүйесіне қосылған болуы тез. ал көшбасшы мәртебесі барларға түнгі сағат 2400 нөл ге дейін қызмет көрсетуге рұқсат беріліп отыр алайда бұл мекемелер сенбі жексенбі күндері жұмысын тоқтатады ал қосымшаға қатыспайтындар жеткізу қызмет арқылы жұмыс істейді кешкі онға дейін жұмыс істеуге рұқсат берілгенімен олардың өздерінің ішкі жұмыс тәртібіне сәйкес жұмыстарын ө, атқарады жаңағы уақытын ол міндетті түрде жаңағы сағат кешкі онға дейін істеу деген міндетті емес олардың забақттың өзінің жұмыс тәртібі жұмыс істеу тәртібінің уақыты қалай болады сол тәртіппен жұмыс істей ал біздің қаулыда оларға сол таңғы жетіден ә, түнгі онға дейін рұқсат беріліп отыр жол жобасына қатысқан жағдайда сэс мамандары карантин режимін жеңілдету әлі ерте екенін айтады шымкент қою қызыл аймақта қалып отырғандықтан жағдай тұрақты емес қалада күн сайын 500 жүзге жуық ауру жұқтыру дерегі тіркелгендіктен шектеу шаралары әзірге жеңілдетілмейді